Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін біздегі видео қалай бояну керектігі туралы көрсететін боламын. Мен де бір қатты боянуды білмеймін, бірақ боянуды үйреніп алдым. Арчаға мән бермесеңіздер де болады, әлі үйде ремонт жүріп жатыр. Бұл видеом қандай жастағы, қандай аудиторияға шығатынын білмеймін, бірақ та егер сіздерге видеом шығып жатса, лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Біздегі ең бірінші ол жағып алатын бетті тазалап алу керек. Бірінші осындай ватный дискпен. Менде Селимакстың крем тонер бар. Осымен ең бірінші бетті тазалап аламыз. Жаңағы тонерден кейін бетімізге SPF жағып аламыз. Осылай SPF жақсылап жағып аламыз. Содан кейін енді біз тон жағуымыз керек. Менде мынандай тональнийлер бар. Мынандай тональный, сосын мынандай Премореның тональный бар. Енді мен қазір негізі мына екеуін араластырып жағам былай шыққан кезде. Ал мынаны бір жаққа барған кезде ғана қолданатын тональный. Бұл енді қымбаттау, бірақ қазір видеоға енді ешқайда бармасам да, бір қонаққа, бір тойға бармасам да осы тональныйден жағып көрсетейін. Андай бір күшті тұрады да, қайтадан таппай қалатын сияқты бітіп қалса. Бетке әдем тұрады, әдем тон болып тұрады. Бетіме бір угрилар шығып кеткен. Просто үйде қазір ремонт болып жатыр, арасында сол ремонтқа көмектесіп жүргеніме байланысты шаңға шыққан ғой. Шаңға осындай безеулер шығып кеткен. Осыдан кейін осы тонды жақсылап жағып аламыз. Осылай тонды жақсылап жағып аламыз көзімізге бәрін. Негізі одан бұрын бірінші мынандай қас көтеретін мен қасымызды көтеріп алуымыз керек еді, ұмытып кетіппін. Енді гель кішкене тональныйға тиіп аппақ болып қалуы мүмкін да. Бірінші негізі мынандай гель для правет жағып алған дұрыс. Так, қасымызды көтеріп алдық. Осылай көтереміз. Қазір бұны қатқан соң бояймыз. Бұлай көтеріп, бұлай қолмен істеп жүрсеңіздер де болады. Осылайша. Так, енді бізде келесі этап. Ол мынандай кисточкаларды пайдалана отырып, бетке контуринг жасаймыз. Менде бөлек контуринг жоқ, сол үшін осындай теңді контур қолданамын. Мына түспен, мына қоюлау қара түсті, қоңыр түсті контуринг жасаймыз. Осылай бір үрлеп растушевка жасап жіберу керек. Румянаны жағып аламыз. Менде мынандай Beauty Creations'тың румянасы хайлайтермен араласқан. 7000-ға алған, бірақ мәз тойды қол күшті тұрады бетке. Ал, базарға бардым ба, бұпты. Келдің ба енді? Қолмен кішкене растушевка жасап жібереміз, бетке сіңдіріп жібереміз. Ал, қазір күте тұр. Мен бос емеспін, балам видео түсіріп жатырмын, уақытымды алмайын деп, уақытым да жоқ өзімен. Бұрышын бояп шығамыз көзін. Ешқайда бармай, машин видео түсіріп жатырмын. Осылай контуринг жасап аламыз мұрынға. Мынандай түспен. Так. Мына жақтан алып кеп. Екеуі бірдей болу керек. Мына жерден бітіреміз. Бұлай. Андай ғой, көп ұзын болып кетсе де мұрындарыңыз ұзын болып көрінеді. Сосын мұрның дәл бұлай істен бай бітіріп тастау керек, тоқтатып тастау керек та. Сосын бұны кішкене ал. Осылай тағы бір кисточкамен растушевка жасаймыз. Так, енді бізге керегі консилер.
консилер. Осындай бір додо герл ма, сондай бір консилер бар менде. Осылай жағып аламыз и былай көзге. Көздің астына жағу керек. Көздің астына жағу керек, бірақ не үшін жағу керек екен білмеймін. Жағу керек дейді, сол үшін жағам. Походу көздің астының кожасы басқаша болады ғой, сол үшін. Андай газ пудра жаққан кезде пудра андай не болып қалмау үшін сияқты. Бір түрлі болып тұрмау үшін, сынып кету үшін походу консилер жағады. Ал енді келесі этап бізде қасымызды дұрыстап, көзімізді дұрыстап алайық бірінші. Көзімізді жақсылап бояп алайық, былай. Тейінмен. Сосын мен ішкі жағын осындай хайлайтермен ішкі жағынан аққа бояп тастаймын. Ақ, либо мынандай ортасындағы ақшылдау цветпен бояйым. Екеуін араластырып бояп жүрсеңіздер де болады. Так, енді қас бояймыз. Қасты мынандай менде Кали Герл деген помадкамен бояймын. Қас негізі маңызды этаптардың бірі болғандықтан дұрыстап бояу маңызды. Бірақ мен күшті боянып жатырмын деп айта алмаймын. Ең соңында көре жатарсыздар. Осылай қасты бояғаннан кейін, осы соңынан бастап мына кисточканың ұшымен бұлай соңынан бастап бояйсыздар ғой, ортасынан артқа қарай бояймыз, и потом мынандай мына екі түсті алып, бұлай алдын бояп жібереміз. Бұл мұрынға дейін болу керек, мына сызық. Так, енді кішкене айналасын андай қалып кеткен тональныймен реттеп шығамыз. Бірінші мына жерді жауып алыңыздар. Қасты көтерген жерді жауып аламыз бірінші. Потом тағы. Қазір тағы да мен бояумен бояймын қасымды. Жақта бір нәрсе дырылдап кетті ғой. Әкел. Ашып отырым. Қашымен де ашылмайды. Бүйтесің, бір жібін тартасың. Ашылады. Ішінде жібін тартасың ғой. Ұста. Так, енді ой, бір масалардай. Қоймайды ғой. Осылай қасты реттеп аламыз. Қазір жаққан тональныйдың бәрін растушевка жасаймыз. Екіден бірдей бір-біріне қосып алу керек. Жоғарыға қарай былай жасап жіберу керек. Енді бұл жерді растушевка жасау үшін осындай бір нәрсемен, осындай нәрсемен помада, то есть тональный жағатын нәрсемен жасасаңыздар да болады. Немесе қолмен жасауға да болады мынаның растушевкасын. Бұлай аккуратно жасау керек та. Сүртіп жібермеше, бұлай тек тұрған жеріне сіңдіріп жіберу керек. Так, вроде нормально. Енді мынау. Нұрмұхамед, не қылдың? Енді мына қасымызды тағы да бояп кішкене реттестіріп жіберуіміз керек. Нұрик, тұра тұр, мен видео түсіріп отыр едім. Тыныш тұра тұр, Чуть-чуть.
чуть осылайынан жасап жібереміз. Туш жағып аламын. Кірпік жабыстыруға менде қазір уақыт болып тұрған жоқ. Осылай туш жағып аламыз. Мен негізі туш жаққанын жақсы көрмеймін. Сосын мынандай қара и ақ түсті менде подводкалар бар. Соның қарасымен осылай жағып аламыз кішкене. Так. Енді помада оған осындай Вексизаждың. Так, осыны мен жағып алдым. Енді мынадай пудрамен бейкинг жасаймыз. Осылай бүктеп алып, бейкинг деген былай жасалады екен, оказывается, мен де өзім жақында үйреніп алдым. Так, мынаны былай. Осылай жасап аламыз. Мынандай кисточкамен бояуға да болады, пудраны. И енді бізде келесі этап ол мынандай мистейстің помадасын ерніміздің үстіне боятып қоямыз. Вуаля, біздің макияж дайын. Қалай болып тұрмын?